Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Армысыздар. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Теміртауда екі жасар бүлдіршінді ұйықтатамын деп тұншықтырған тәрбиеші неге бостандықта жүр? Зәбір көрген баланың әжесінің талабы қандай? Қарағандыда Нұр Отан партиясына қарасты аймақтық бастауыш партиялар ұйымдарының жиыны кеше басталып, бүгінде жалғасты. Қарағандылық журналистер күнделікті жұмысы жөнінде тіз жарып айтпайтын ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұражайында болып қайтты. Ескертеміз, қазір көрсетілетін видеоны балалар мен жүйкесі әлсіз адамдарға көруге тыйым салынады. Кешелі бері ғаламтор желісінде талқыға түсіп көптің ашуына тиген мына видео. Көрген адамның жаны түршігетін бұл кадрлар осыдан үш ай бұрын Теміртаудың Домик атты жеке меншік балабақшасында түсірілген екен. Елу жастағы тәрбиеші ол кезде жасы небәрі бір жарымдағы нананың үстіне отырып, бүлдіршінді тыныштандырамын деген. Бейне жазбада әйелдің әуелі қолмен тұншықтырып, артынша көрпемен буындырып, аузыңды жап деген сөздері де анық естіледі. Ал қатыгез әйелді тоқтатпай керісінше ұялы телефонының камерасына түсіріп тұрған сол жеке меншік шағын орталығының қызметкері екен. Қазір ол қозғалған іс бойынша тек куәгер ретінде ғана жауап беруде. Шу шыққан Теміртаудағы жеке меншік балабақшадан ата-аналар жаппай балаларын әкетіп жатыр. Тіпті бүгін шағын орталықты жабуды талап етіп, полиция бөліміне арыз түсірді. Ата-аналар 50 орынға арналған балабақшаға бүлдіршіндерін амалсыздан әкелгендерін айтады. Өйткені мемлекеттік балабақшаларға барайын десе, орын жоқ. Сондықтан перзенттерін қаладағы ең арзан мектепке дейінгі мекемеге беруге мәжбүр болыпты. Как вы жить будете после этого? Вы мне ребенка, полтора года было ей. Она ей издевалась, Инстаграм желісіндегі сұмдық видеоны көргенде екі жасар нананың әжесі өзін қоярға жер таппай ақыры балабақшаға келді. Немересіне зәбір көрсеткен тәрбиешіні жауап қатартып, жеке меншік балабақшаны жабуды талап етеді әйел. Сөзінше, тілі шықпай жатып таяқ жеген кішкентай нанадан соңғы үш айдан бері маза кеткен. Мен бұл видеоны көргенде мені немерем екенім білмедім. Келініме звандап, нананы бұл балабақшадан алып кеткеніміз жақсы болды дедім. Сонда келінім қорлық көрген біздің қыз деді. Әлеуметтік желіде тараған видеодағы балабақшаны өзге ата-аналарды бірден таныпты. Сондықтан тәрбиешінің қорлығына тап болған бүлдіршінің кім екеніне алаңдап, таң сәріден шағын орталықтың алдында жүр. Мұндағылардың мақсаты дау шыққан мекемеден балаларын алып кету. Мен көрген кезде өзім қолымда ұстамадым, мен жылап жібердім. Өйткені менің кішкентай қызым сол группаға барады. Мен, я не знаю, как они ее усыпляли, қалай ұйықтатқызатынды білмедім. Тәрбиешінің қатал мінезімен елге танылған жекеменшік Домик балабақшасы Теміртаудағы зәулім үйдің бірінші және екінші қабатында орналасқан. Таңғы сағат 9-дан бастап, кешкі 6-ға дейін 50-ге жуық бүлдіршін қуықтай ғана бөлмелерде жүріп, сынуға шақ тұрған әткеншектерде ойнайды. Жекеменшік шағын орталықтың қызметінің сапасы сын көтермейтінін ата-аналарды растайды. Дегенмен мемлекеттік балабақшаның кезегін күтуден шаршаған соң, бүлдіршіндерін бағасы арзан мекемеге беруге мәжбүр болдық дейді. Мен бұл балабақшаны бірден ұнатпадым, не мәзірлері жоқ. Бірақ мемлекеттік балабақшада орын болмаған соң осында алып келдім. Мамыр айында болған былықты осыншама уақыттан бері кім және не үшін жасырғанын жекеменшік балабақша меңгерушісі де айта алмаймын деп жыларман. Тек бір жыл бұрын қабылданған 50 жастағы Үміт Пірмаханова бұған дейін белгісіз себеппен жұмыстан босатылғанын айтады. Ал оқиға болған күні тәрбиеші табылмаған соң жұмысқа қайта шақыртылған екен. Мен бұл видеоны өзгелер сияқты кеше ғана көрдім. Ол тәрбиешіні қазір қайда екенін білмеймін, бірақ бұған дейін бұл қызметкерімізге ешкімнен шағым түспеген.
Ай сайын 20 мың тенгеден төлеп келген атаналар шушыққан балабақшадан перзенттерін алып кетіп қана қоймай. Жаппай полиция бөліміне арыз түсіріпті. Ал Нана Баркаяланы тұншықтырған әйел бұл әрекетке бүлдіршінді тыныштандыра алмай көрпемен қымтадым деп мойындау көрсетпелерін беріпті. Бірақ күні кеше ұсталған күдіктіні тәртіп сақшылары үйіне жіберіпті. Енді бұл оқиға қылмыстық кодексінің 140-ші бабымен тергеліп жатыр. Ал жеке меншік балабақшаның тағдыры не болары әлі белгісіз. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Нұр Отан партиясына қарасты аймақтық бастауыш партиялар ұйымдарының жиыны кеше басталып, бүгінде жалғасты. Нұр Отан партиясы филиалының кеңсесінде 4 облыстан өкілдер жиналды. Пленарлық отырыс партия хатшысы Тамара Дүйсенова мен облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішевтің қатысуымен өткізілді. Қазіргі таңда Нұр Отан партиясы мүшелерінің саны миллионнан асқан. Сонымен қатар Нұр Отан партиясының жаңа тиімді бастамалары партияның өзін модернизациялауға бағытталған. Бұл жобалар шағын және орта бизнесті, білім саласын, сандық технологияны өркендетуге септігін тигізбек. Пленарлық отырыста Жандос Әбішев аймағымызда партиялық игі істердің жасалып жатқанын тілге тиек етті. Биылғы жылы облысымызда 10 партиялық жаңа жоба пилоттық тәртіпте іске асырылуда. Жалпы бүгінгі күні негізге алынып отырған жобалық менеджментінде басты принципі ол барлық бастамалардың төменнен бастау алуы. Жалпақ жұртшылықтың қолдауы ие болған бастамағана баянды болады. Жиын барысында өзге облыстардан келген қонақтар да баяндама жасады. Жезқазғаннан келген Гүлмира Қаженова кадрлық саясат жөнінде атап өтті. Айтуынша партиядағы спикерлерді дайындау үшін бастауыш партия ұйымынан бастау керек. Бүгінде Жезқазғанда 5000 партия мүшесі бар. Негізі саяси ағарту жұмыстарын бастауыш партия ұйымынан бастап, содан кейін әрбір саты-сатымен жоғаруға көтеруге болады. Нұр Отан партиясының хатшысы Тамара Дүйсенованың пікірінше, партияның модернизациялау тапсырмасы қажеттіліктен туындап отыр. Сандық технологиялық Қазақстан және рухани жаңғыру идеясын халыққа түсіндіру үшін партия мүшелері әуелі өздері санасына сіңіріп алу қажет. Елбасының үшінші модернизациясы барлық салада жүргізілу тиіс. Елбасы елімізді үшінші жаңғыртуды жариялады. Ол жаңғыру экономикада да, әлеуметтік салада да, саяси жүйемізде де, біздің қоғамдық общественное сознание деп отырмыз, общественное сознание тоже включает. И мы должны быть, наша партия должна быть проводником стратегической силой и идеологами реализации этой третьей модернизации. Нұр Отан партиясының мүшелері 2 күндік форумда өзара пікір алмасып, түрлі жобалар талқылады. Осы күзде Астанада бастауыш партия ұйымдарының форумы өткізіледі деп жоспарлануда. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағандыда 18 қала мен аудандардан келген 40 аға тәлімгер бас қосты. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында секциялық отырыс ұйымдастырылды. Онда топтық жұмыстар атқаруда заманауи дәрістер мен әдістемелердің үздік түрлерімен танысып үйренді. Сондай ақ мектеп тәлімгерлеріне арналған атамекен ақпараттық әдістемелік жинақтың тұсауы кесілді. Мектеп тәлімгерлеріне арналған мына атамекен жинағында ресми құжаттар, ақпараттық әдістемелік материалдар мен Қарағанды облысы білім беру ұйымдары педагогтерінің жұмыстары жинақталған. Семинарға аймағымыздың 18 аудан мен қалаларынан 40 ұстаз қатысты. Солардың бірі Сәтбаев қаласынан келген Гүлнұр Мерекенова. Нөмір бірінші мектеп гимназиясында аға тәлімгер болып жұмыс жасағанына 5 жылдың жүзі болса да, жас маман біршама белестерді бағындырып та үлгерген. Сәуір айында өткен үздік тәлімгер 2018 байқауында 3-ші орынды еленген екен. Аталмыш тренинг жан жақты болуға, тәжірибе алмасуға септігін тигізетіне сенімді. Сәтбаев қаласында 15 мектеп болса, 15 аға тәлімгер жұмыс атқарамыз. Осы жерден алған облыстық деңгейдегі аға тәлімгерлер қауымдастығымен уже бір жыл жұмыс істеудеміз. Біз өзімізді көрсете білуге, жан жақты ашылуымызға және болашақта осы әдістерді қолдана білуге үйренеміз.
Өткен жылдың қарашайында мемлекеттік бағдарламаны іске асыру мақсатында Қарағанды облысының тәлімгерлер қауымдастығы құрылған болатын. Оған Қарағанды облысының білім басқармасы, білім беруді дамытудың оқу әдістемелік орталығы және Жасұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымы мұрындық болды. Мұнда тәлімгерлер топтық жұмыстар атқаруда заманауи дәрістер мен әдістемелердің үздік түрлерімен танысты. Ұйымдастырушылар мұндай биік деңгейдегі ілімдер оқушылармен етене тіл табысуға, олар биік талаптарына сай болуға көмектесетін айтады. Бүгінгі мынау тамыз кеңесінің аясындағы тәлімгерлерге арналған секцияның барысында көптеген өздеріне ілімдер алды деп ойлаймыз. Өздерінің келешекте жұмыс істейтін көптеген әдістемелер алды деп ойлаймыз. Және де бұл тәлімгерлер қауымдастығы Қазақстан Республикасында Қарағанды облысының бірінші рет қолға алып тұрған облыспыз. Және де бүгін тәлімгерлердің әрқайсына тәлімгерлердің қатысуымен, мынау білім басқармасының оқу әдістемелік орталығының мамандарының қатысуымен үлкен бір әдістеме жасап шықтық, сол әдістеме берілді. Шараның мақсаты мектеп тәлімгерлерінің кәсіби педагогикалық ұйымдастырушылық деңгейін арттыру, қатысушылардың шығармашылық белсенділігін, сондай-ақ көшбасшылық қабілеттерін дамыту. Семинар аясында тәлімгерлерге арналған оқу-тренингі, танымдық ойындар жүргізілді. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қауіпсіз жол. Дәл осындай атаумен әкімшілік полиция басқармасы Қазавтожол компаниясының қызметкерлерімен бірігіп акция өткізді. Бұл шараның басты мақсаты республикалық маңызды жолдардағы жол көлік оқиғаларының санын азайту болып табылады. Атап өту керек, қос мекеменің өкілдері мұндай шараларды 2016 жылдан бастап өткізіп келеді. Жылдың бірінші жартысынан Қарағанды облысының республикалық маңызы бар жолдарында 41 жол көлік оқиғасы тіркелген. Онда 36 адам қаза тауып, 99 адам түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілген. Тәртіп сақшыларының айтуынша жол көлік оқиғасы жиі болатын аймақ Бектау ата тауының маңы екен. Тамыз айында ол жерде үш ірі жол апатынан 12 адам қайтыс болған көрінеді. Сол себепті де акцияны ұйымдастырушылар барлық көлік жүргізушілеріне жолда сақ болуға кеңес береді. Наша область является транзитной. Мұндай шараларды біз жиі өткізіп тұрамыз. Мұндағы мақсат жол көлік оқиғаларының санын азайту. Әрине көбіне жол апаты жүргізушілердің салғырттығынан болып жатады. Сол себепті барлық автокөлік иелеріне айтарым, жол ережесін әрдайым сақтап, жолда абай болыңыздар. Тас жолдың жай күйі де жол көлік оқиғасының деңгейіне тікелей әсер етеді. Мамандардың айтуынша, неғұрлым жол жақсы болса, соғұрлым жүргізушілер жылдамдықты асырып, қауіпті маневр жасауға дейін барады екен. Әкімшілік полиция басқармасы бұл акцияны Қазавтожол компаниясымен бірігіп ұйымдастырды. Республикалық маңызы бар жолдарға жауап беретін мамандар аталған жол тараптарына қаншалықты жөндеу жасалған туралы айтып өтті. Облыс филиалында күрделі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда Қаныш Сәтбаев атындағы каналдың өтетін көпірі бар. Сонымен қатар Ақшатауға қадыр жолының 160 жолында бір көпір және 4-3 шақырым жол күрделі жұмыстарын жөндеуден өтетін болады. Сонымен қатар биылғы жылға орташа жөндеулер жүргізіп жатырмыз. Биылғы жылға 353 километр қайтын орташа жөндеу жүргізілетін болады. Айта кету керек, мұндай алдын алу шараларын қос мекеменің қызметкерлері жиі өткізіп тұрады. Жол ережелерін қатаң сақтау мақсатында түрлі шаралар жүргізілуде. Барлық жұмыстардың түпкі мақсаты ол әрине жолдағы жазатайым оқиғалардың санын азайту. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл елімізде қосымша білім беру саласы 100 жылдығын атап өтуде. Осыған орай Қарағандыда аталмыш салада қызмет етіп жатқан мұғалімдердің секциялық отырысы өтті. Мұнда қаланың түрлі білім беру ұйымдарының басшылары бас қосты. Конференцияға қатысушыларды Сарыарқа әуендері атты халық аспаптар оркестрі қарсы алды. Сонымен қатар нөмір 2-ші өнер мектебі ұйымдастырған сурет көрмесі келушілердің назарына ұсынылды.
қосымша білім беру сапасын арттыру, адам капиталын дамыту факторы екендігін секциялық жұмыстың бас тақырыбын айналды. Жиын барысында мұғалімдер өз тәжірибелерімен бөлісіп, қосымша білім беру саласының қазіргі таңдағы жағдайы мен мәселелеріне назар аударды. Сондай-ақ мамандар өткен оқу жылына талдау жасап, өз алдарына жаңа міндеттер қойды. Бұл іс-шараның аясында, яғни бізде алдымызда рухани жаңғыру бағдарламасының көмегімен қандай балалардың бойында негізгі адамгершілік рухани дамыту бойынша қалай ұстаздар өздерінің тәжірибелерімен білім алмасып жатыр. Сонымен бірге, яғни өткен жылға біз барлық талдау жасап, алдымызға қандай шешім шығаратымызды қойып жатырмыз. Еске сала кетейік, өткен жылы Қарағанды қаласының әкімдігі қосымша білім беруді дамытуға 120 миллион теңге бөлген болатын. Бұл қаражатпен музыкалық мектептер арнайы құралдармен жабдықталды. Сондай-ақ балалар түрлі жарыстарға соның ішінде шетелге баруға мүмкіндік алған. Оқытушылардың айтуы бойынша қазіргі кезде қосымша білім беру саласы қайта өркендеуде. Оларды қынжылтатын жалғыз нәрсе жас мамандардың жетіспеушілігі. Бүгінгі конференцияда өте өзекті тақырыптар талқыланды. Қазіргі заманғы мына балалардың бос уақыттарын қамтуды қолға алып жатыр. Сол қандай түрлері бар, сол мәселелерді ортаға салып бір шешім тапты деп ойлаймын. Біздің мекемеде жаңағы тілдерді дамытамыз, өнерге баулаймыз, мысалы әнге, түрлі байқауларға шетелдерге шығарып нәтижелер көрсетіп жатыр. Жиын соңында қосымша білім беру саласында сүбелі еңбек етіп келе жатқан үздік оқытушылар арнайы медаль және алғыс хаттармен марапатталды. Дарындыларды анықтап, балаларды жан-жақты дамыту және осылайша еліміздің гендік қорын байыту олардың басты мақсат екендігі сөзсіз. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұра ауданы Кәрім Мыңбаев ауылында әнші өнерпаз Жазира Казимова жеке концертін берді. Жазира 5 жасынан бастап сахнада ән айтып, ес білгеннен өнер жолында келеді. Өнерпаз бар өмірін ауылдың мәдениетін көтеруге арнаған жан. Бүгінде соңынан ерген жас жеткіншектерді де өнерге баулып, таланттарын ұштауда. Нұра ауданының 90 жылдық мерейтойына орай Жазира Казимова шығармашылық кешін ұйымдастырды. Ән кеші ауылдағы мәдениет үйінде болып өтті. Шараны ұйымдастыруға аудандық мәдениет үйінің қызметкерлері және туысқандары қолдау көрсетіпті. Ауылдастарының өнерін көруге залдың іші лық толды. Жерлестері ән кешіне дән риза. Жерлесіміз Жазира Бейбітқызы өзінің сахнадағы өнерін ауыл адамдарымен бөлісіп жатыр. Міне бірнеше жыл бойы ауылымыздың көркеюіне үлес қосып келе жатқан жерлесіміздің бірі, айтқан әндері жүрекке қонымды. Бүгін өте көңілді кеш болды. Осы кешті ұйымдастырып отырған Жазира Бейбітқызының шығармашылығына үлкен табыс тілейміз. Өнерпаз бүгінде Нұрай мен Жұлдыз вокалдық және Мерей би топтарын ұйымдастырып, ауылының жас жеткіншектерін де өнерге тәрбиелеуде. Енді осы жастарды кәсіби деңгейде тәрбиелеуге тырысып келеді. Өнер жолы қиын жол. Оған тек шынайы беріліп қана қызмет жасау керек. Әйтпесе нәтиже шықпайды. Алғашқы концертін өткізуге атсалысқандарға алғысым шексіз, дейді өнерпаз. Нұра ауданының 90 жылдық мерейтойына арнап, осындай ән қанаттым атты жеке концертімді беруге шешім шештім. Бір ай бұрын жұмыс істедік. Сол барша туысқандар мамында бір рахмет, алғысым шексіз. Концертім жақсы өтті деген ойдамын. Жазира Казимова бүгінде Нұра ауданының мәдениет үйінде вокалист, Кәрім Мыңбаев ауылдық мәдениет үйінде ұйымдастырушы болып қызмет атқарады. Өнер десе ішкенасын жерге қоятын Жазира өз ауылының мәдениетін, өнерін көтеруге тынбай еңбек етуде. Өнерпаздың отбасы, үш баласы бар. Дарынды сатып алуға болмайды. Ол адам затымен бірге келетін дүние. Мысал үшін қазір айтып кетейін, үлкен сахнада жүрген бірталай әншілердің ешқандай дарындығы жоқ. Бірақ та ойбай дауысымыз бар деп шығады. Біздің қызымыз жаңа көріп қалдыңыздар. Өз дауысымен айтып, жан дауысымен айтып, халқымызды ырза қылды.
Жазираның айтуынша, кезінде жоғары оқу орындарына баруға, өз өнерін үлкен сахналарда көрсетуге мүмкіндік болмаған. Енді міне алғаш рет жеке концертін беріп, өз өнерін көпшілікке таныстыру жоспарлапты. Әр ауылда бір-бір осындай жазиралар бар және керек. Оларға тек қолдау, демеушілік жетіспей жатады. Егер де сол ауылда көшті өрге сүйрейтін жандарға қолдау болса, ауыл мәдениетінің, руханиятының көтерілуіне үлкен сеп болар еді, жерлестері. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Аслан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық журналистер күнделікті жұмысы жөнінде тіс жарып айтпайтын ұлттық қауіпсіздік комитетінде қонақта болды. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері мекеменің музейін аралап, департамент қызметкерлерінің жұмысымен танысып қайтты. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің облыстық департаменті музейі ұлттық қауіпсіздік органының қалыптасуына 20 жыл толуына орай 2012 жылы құрылды. Былтыр қайта безендіруден өткен көрінеді. Мұнда бірегей экспонаттар қойылған. Музей қонақтарына отандық арнаулы қызмет іс-қимылдарының негізгі бағыттары, оның тарихы мен жетістіктері туралы ақпараттар айтылды. Сондай-ақ ұлттық қауіпсіздік комитетінің қалыптасу мен дамуындағы елбасының рөлі, арнайы техникалар мен құрал-жабдықтар және атыс қаруының үлгілері ұсынылған. Әсіресе департамент қызметкерлерінің жасап кеткен ерлік істері ешқашан ұмытылмайтыны сөзсіз. Для увековечения истории деятельности департамента. Бұл музей Қарағанды облыстық ұлттық қауіпсіздік департаментінің тарихын сақтап қалу мақсатында құрылған болатын. Және де комитеттің жас қызметкерлерін патриоттық тәрбиелеуге өз үлесін қосады. Мұндағы әрбір экспонат комитет қызметкерлерінің тарихы мен тағдыры. Бұл жерге келгенде ұмытылмас сәттерді еске аламыз. Өсіп келе жатқан ұрпақ, жас қызметкерлер жол салып негізін құрып кеткен ағаларына құрметпен қарап, еңбектерін еш ұмытпағанын қалаймыз. Сондай-ақ кеңестің төрағасы ардагерлер облыстық департаменттегі барлық іс-шараларға белсене қатысатынын айтады. Басты міндет жас қызметкерлерді тәрбиелеу, ел тыныштығын қорғауда талмай еңбек етуге дұрыс бағыт-бағдар беру. Ардагерлер кеңесі департаменттің кез келген шараларына белсенді атсалысамыз. Мәселен, жас қызметкерлеріміздің ант қабылдау рәсімі болсын. Табелдік қару табысталған кезде де біздің рөліміз айрықша. Бұдан бөлек патриоттық тәрбие беру мақсатында көптеген жұмыстар атқарудамыз. Және де мәдени, спорттық жарыстарға да қатысамыз. Ол жерде де өзіміздің тәжірибемізбен бөлісеміз. Музейден бөлек журналистер ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерінің жұмыс тәртібімен танысты. Мұнда олар үшін барлық жағдай жасалынған. Салауатты өмір салтын ұстанудан бастап, тегін медициналық көмекте көрсетіледі. Жалпы департамент аумағында өздерінің арнайы медициналық көмек көрсету бөлімі, жаттығу мен спорт залдары және заманауи үлгіде орнатылған жабық футбол алаңы бар. Әртүрлі жарыстарда ұйымдастырылып тұратын көрінеді. Бүгінде ұлттық қауіпсіздік комитеті көптеген қауіптің алдын алып, талай ланкестік әрекеттердің жолын кесті. Мәселен, өткен жылы контрафактілік шаралар нәтижесінде діни экстремистік ұйым жасаушы тұлға ұсталып, сотталған болатын. Ал топтың жұмысы толықтай бейтараптандырылды. Сондай-ақ радикалды салафизмнің 12 жақтаушысын жойды. Әжірқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.